Хабарымызды жалғастырамыз. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде 4000 студент 50 мамандық бойынша білім алады. Оқу орны биыл 5 жылда бір рет ұйымдастырылатын мемлекеттік аттестациялаудан сүрінбей өтті. Маңызды науқанда мамандар университеттің оқу тәрбие және ғылыми бағыттағы жұмыстарын салмақтаған. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті республикамыздағы алдыңғы қатарлы жоғары оқу орындарының қатарында. Бүгінде білім ошағында 4000-нан астам студент 50 мамандық бойынша оқиды. Биыл университет 5 жылда бір рет өткізілетін мемлекеттік аттестациялауда жақсы нәтиже көрсеткен. Көп саладағы мамандықтар бар. Біріншіден техника мамандықтары, одан кейін педагогика мамандықтары, ауыл шаруашылық, құқықтану, экономика, музыка. Вот осында факультеттеріміз бар. Ну, оған қосымша тағы да әскери кафедра бар. Грантпен оқитын балалардың саны 65%-ті. 35-і сол ақша төлеп оқиды. Республикадағы белді университетте тәлім тәрбие алатын студенттерге барлық мүмкіншіліктер жасалған. Жыл сайын білім ұйымының материалдық-техникалық базасы заман талабына сай жаңартылып келеді. Жоғары оқу орнында серпін мемлекеттік бағдарламасы да сәтті жүзеге асуда. Қазіргі таңда өзге өңірлерден келген 420 студент білім дәрмен сусындауда. Серпін бойынша көп балалар келіп оқып жатыр ғой, 420 бала биыл. Былтыр 138 бала алдық, биыл 282 бала алдық. Балалар жақсы, оқулары жақсы, тәртіптері жақсы. Былай біз ризамыз олаларға. Сондай ақ тәуелсіздік күніне орай мемлекеттік және қоғамдық қызметке қомақты үлес қосқан үшін университет ректоры Оңдасын Әшімов парасат орденін иемденді. Қала тұрғыны Жанарбек Тақыр Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің магистранты. Жас маман география пәнін терең меңгеруге ден қойған. Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті еліміздегі ескі университеттердің бірі болып саналады. Сондықтан осы ретте біз университетте профессор педагогика құрам жақсы дамыған. География саласында физика, химия, астрономия, экология және тағы басқа математика сияқты салалар біріктірілген. Қазіргі уақытта университет студенттеріне 800 жоғары білікті оқытушы сабақ беруде. Бақыт Садуақасов, Арман Жамангузов, муниципалдық телеарна.